Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге мен, Ханказ арнасы. Бүгінгі видеомызда біз бомж өмірінің екінші бөлімін түсіретін боламыз. Ал біз болсақ, видеомызды бастаймыз. Қазір біз ағаш жинап келейік. Ағаш бес ағаш бар екен. Алдыңғы уақыттарда біз қала салатын боламыз. Бұл видеолар не ұзақ болмайды. 5-5 минуттан болады. Алдыңғы уақыттарда қала салып бастасақ, 10-20 минуттан болады. Біз мен лайктары лайк 30 лайктан асса, мен қаланы салып бастай беретін боламын уже. Мен қазір үйіме ағаш апарайын. Бір видеоға 10 лайк жинасаңыздар, мен жинап бастай берет, қала салып бастай беретін боламын. Өйткені менде 16 подписаться, 50 подписацияға бірге жетсек, қала салып бастаймыз. Достарыңызға да айтыңыздар, лайк басып, арнаға тіркеліп отыр деп, мен болсам видеомды жалғастырамын. Ема, мына жақта қой жүр ғой менің үйімде. Не істейміз? Өлтіреміз ба? Өлтірмей ақ қояйық деп айта алмаймын. Қойшы, жер тұрып кеттім ғой, не істеп едім? Мына өлтіре салайын. Мен қазір мен видеомды аяқтаймын. Мен видеомды аяқтаймын, қазір верстак жасап жіберейін. Верстак бар екен. Бір меч бірдеңе жасап жіберейін. Сіздердің қалауларыңыз білсін. Құр отқанша лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Өзіміздің тек қана менің арнама емес, өздеріңіздің де арналарыңызға тіркелмей, ойбай, мен не айтып кеттім. Кесіл бауырымыздың арнасына тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ема, не айтып кеттім? Өздеріңіздің арналарыңызға тіркеліп кетіңдер деп болмапты. Мен аяқтаймын. Сіздермен болған мен, Ханказ YouTube арнасы.